Ұлтыр күрделі жөндеуден өткен көксу қан зауытына бұл 1 миллиард теңге жұмсалып, жаңғырту жұмыстар жүргізілуде. Нәтижесінде еңбек өнімділігі жоғарылап, 25 мың тонна қант өндіріледі. Бұл туралы Алматы облысына келген сапарында Талдықорған мен іргелес жатқан үш ауданның қызылша өсірушілерімен кездескен ауыл шаруашылық министрі Асқар Мырзахметовке кәсіпорын басшылары айтты. Министр егістік танаптарымен қатар өңірдегі бірқатар кәсіпорындарды аралады. Жетісулықтар бұл қызылша алқаптарының көлемін 6 мың гектардан асырды. Бұл былтырғы көлемнен 2000 гектарға көп. Басты мақсат өнім көлемін 220 мың тоннаға жеткізу. Бұл да өткен жылғыдан 2 есеге артық. Автоматизировать етеміз деп отырмыз бұл. Сол уақытта біздер андай жерде көрініп тұр, 1800 тонна суткісіне переработка жасайтын болсақ, болашақта біздер 2000 тоннаға дейін көтеруіміз керек.